Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Эльмира. Бүгін біз сіздермен гемоглобин көтеретін өте пайдалы, дәруменге толы, өте дәмді салат дайындайтын боламыз. Бізге қажет заттар ол бар болғаны 3 алма және 3 дана қызылша, 50 грамм грек жаңғағы және де жарты лимон қажет болады. Ең алдымен кез келген үккіштен алмамызды өткізіп аламыз. Алманың қабығын ашып алсаңыз да болады. Барлық витамині сыртында болғандықтан мен алманың қабығын ашыған жоқпын. Және де келесі қызылшамызды үккіштен өткізетін боламыз. Сондай-ақ менің каналымда басқа да салаттардың, кешкі астың, тәттілердің рецепттерімен аптасына 2 рет бөлісіп отырамын. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, осы видеолармен достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Әртүрлі ыдыстарымызды былғамай, бір ыдысқа алмамыз бен қызылшамызды үккіштен жақсылап өткізіп алатын боламыз. Және де жарты шай қасық тұз бен 2 шай қасық шекерімізді салып, және 1 лимонымызды ортасынан бөліп, суын шығарып алатын боламыз. Лимонның шырыны салатқа өте әдемі дәм береді, бірақтан одан көп қосып жібермеңіздер. Салат тым қышқыл болып кетуі мүмкін. Және де 2 ас қасық зәйтүн майын құятын боламыз. Зәйтүн майы болмаған жағдайда 2 ас қасық сұйық май құйсақ болады. Барлық қоспамызды қосып болғаннан кейін салатымызды жақсылап араластырып боламыз. Және де бізде грек жаңғағы қалды. Оны тап-таза табамызға ешқандай май құймастан қуырып алатын боламыз. Шамамен араластыра отырып 2-3 минуттай қуырып алсаңыз болады. Жаңғақ өте қытырлақ, әдемі дәм беретін болады. Видеода байқағандарыңыздай, мен грек жаңғағын ешқандай бөлшектерге бөлген жоқпын, және де менде грек жаңғағы қатты ірі емес еді, осындай өлшемде болғандықтан қуырып салатымызға бірден сала бердім. Осымен біздің өте оңай салатымыз дайын болып қалды. Дәмін көріп, қажет болған жағдайда шекерін, тұзын қосымша салсаңыз болады. Және де бұл салатымызға мейіз қосатын болсақ, дәмі одан сайын дәмді бола түседі. Осы салатты күнделікті пайдаланатын болсаңыз, гемоглобиніңіз қалпына келіп, ішіңіз жүріп, ішкі құрылысыңыз жеңілдік сезімде болады. Бұл салатты міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Өйткені біз отбасымызбен, балаларымызбен сүйіп жейтін салатымыз, жасаған бойда дым қалмастан тауысып жеп қояды. Және де осы каналда түрлі рецепттер болады. Алда каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.